Санаулы күннен соң Бейжіңде ақ ойындардың алауы тұтанады. Дүбірлі додаға келген төрткіл дүниенің кіл мықтылары екі апта көлемде жүлделерді өзара сарапқа салады. Жүлде демекші, бұл жолға ақ ойындардың медальдары несімен ерекшеленеді? Әрбір спортшының басты арманына айналған жүлдені көзбен көріп, өз әсерімен бөлісу үшін тікелей байланысқа әріптесім Азат Қадырбек шықты. Азат, қайырлы кеш, медальдардың ерекшелігін тарқатып айтып берсеңіз. 24-ші қысқа олимпиада ойындарының медальдары көпшілік назарына ұсынылды. Тунчин атауына ие болған жүлделердің дизайны қарапайым болғанмен, атап өтер ерекшеліктер көп. Мысалы, медальдің беткі жағында бейнеленген 5 шеңбер олимпиадалық бірлік пен қысқа ақ ойындардың кереметін сипаттайды. Алтын, күміс және қола жүлденің пішіні мен келбеті 2008 жылы дәл осы Аспанасты елінің астанасында өткен ойындардың медальдарына ұқсас. Бұл Бейжіңді жазғы және қысқа ойындарды өткізу құрметіне ие болған әлемдегі жалғыз шаһар екендігін тағы бір мәрте ерекшелейтін белгілердің бірі. Медальдің беткі жағында 24-ші қысқа олимпиада ойындары Бейжің 2022 жазуы таңбаланса, жүлденің артқы бөлігінде ақ ойындардың эмблемасы мен спорт түрінің атауы жазылған. Бұл жазулардың барлығы дәстүрлі Қытай өрнектерімен көмкерілген. Дәл осындай 109 медаль жиынтығы спорттың 15 түрінде сарапқа салынады. Ал төрткіл дүние тағатсыздана күткен бәсекені сіздер Қазақстан және Қазспорт арналарынан тікелей эфирде тамашалай аласыздар. Әртес, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Азат. Қазақ спортшыларының жеңістері көп болсын.